енді тамыз айына келейік. Тамыз айында не? Тамыз айында дейді, тамыз айы берекетті болады жалпы. Берекесін елге жемісін төгіп, қоржын толтырып, нәпақасын қолына сап, әлді жаратқанынан қонатын пендер болады дейді. Шығыс пен батыс аймағында өзгеріс болады дейді көп. Ауыртпашылықты өңгеріп жүрген адамдарға күнәдан айырылатын кезең бар міне. Осы тамыз айында мына көп аналары ауырып, қиналып, ауыртпашылықта жүргендер осыларға ақталуға рұқсат түседі. Яғни ол құрбандық шалып, әруақтарға осында құран бағыштап, зираттарын жататын болса, оларға осында кезең деді. Ал енді кейбіреулердің дейді, пендешіліктен өзін босатылмай жүрген дейді, тілі сөйлеп, мына жүректеріне имандылық енбейді, сенбейді дейді. Осындайлар көбейеді енді. Тілі бар, сайрап тұр, мен Құдайға сенемін дейді да, бірақ жүрекке иман енбейді. Кейбіреуі ғана толысып, имандылыққа бет бұрсам, қасиетін түсінсем, меңгерсем деген оймен жүріп жатқан жайы бар дейді. Осы ол тамыз айындағы еске. Енді тамыз айында таңқурайдан дәм алғандар таңдайды ширата таңқылтады, жан жағындағы тарсыл көрсілді елемейді дейді. Иә, бұл деген бұл неге адамдардың мынау мінезінде сондай мінездер пайда болады. Іштемен елемейтін, кәні өзімен өзі кәдімгі осын арсыл көрсіл жүретін сондай мінездер, яғни жындылық қой енді ол, сондай пайдаладым. Еліктеуіш жасөспірім қыздар дейді, молаят дейді. Мына қыздардың арасында еліктеушілік көбейеді тамыз айында осында. Еліктеушілік мынау әр нәрсеге қазір неге ол нені ұнатса соған шетелдік еліктер сондай бір жындықтар, бір жалаңаштанып бір дүкендерде не қылады ғой, осындай мына жас қыздардың арасында сондай еліктеушілік көбейді. Осындай тамыз айында көреді. Ластық пен арамдықтан туындайтын ашкөздіктің ырысы шегерледі. Яғни мына қазір ашкөздік деген не, көп дым жұмыс істемей, неге бізге үкімет бізге таратып бермейді, қазбайлық неғілмейді, анау жетпейді, мынау жетпейді деген халықтың арасында ашкөздерді осындай көбейтушілер көп. Қанағаттың жұртын осыларға енді ырыстар шегерледі. Мысалы ол ашкөздік дүниесі бола тұра сондай неғылатын болса, оның ырысы шегерледі. Яғни нағыз жетпейтін енді пайда болады мінекей. Сонан дейді, лепре дейді, айқайлайтындар тоқтау сала сөйлейтін пенделер пайда болады дейді. Кәдімгі көп қой енді лепіріп айқайлап қырып көріп, осыдан тоқтау сала пенделер көбейеді дейді. Енді тоқыраудан келе жатқан дейді, шырмаулар ата аруағының қолдауын бас көтереді. Яғни тоқыраудан келе жатқан шырмаулар, кеше біз тоқырау кезіне түстік қой, мына желтоқсан енді соның көп деген шешілмей жатқан нәрселер енді ата бабаның аруағымен ол енді растық айнала бастайды да көріне бастайды. Құдіретімен шырмаулар қила үзіледі дейді. Тамақпен семіртсем деген бармақ бітемдер толысады дейді. Яғни онда арам тамақтар бар енді сонда семіздік пайда болады. Жан жақтан да шырын жинап әтеш киетін киген ерлер көбейеді дейді. Әтеш келіп не деген сөз ол әтектік қой, мынау зинамен көп айналысатындар болсын, жан жақтан осы шетелдің осындай бір нелер солар көбейеді дейді еркектер. Енді шайтан ел оңай алып кететін сондай еліктер, зина жасайтын сондай неғылатын, өзге ұлттың әйелдің несімен қыздарын сондай әкеліп көп қой, жаңа естіп жатырмын, жаңа сатып алып келеді, самолетпен алып келеді, осындайлар енді көбейеді дейді әтеш. Яғни ол гомосексуалистер соларды айтады да, олар көбейеді дейді. Енді сонан дейді, енді жердің сары құрты дене жараларын көбейтеді. Жерден сары құрт пайда болады тамыз айында. Ол енді сары құрт дейді, ас дәмдерге, жерден жемістерге еніп, қауын қарбыз қиял дақылдарын абай болу керек дейді, соларға енеді дейді. Ана қауын қарбыз халыққа ескерту керек та, оны ашып міне мына сары құрт жеп қоймау керек. Сол сары құрт егер жерінде ұлы құрттар жемістерге еніп отырып, адам ағзасын кесе жаулар дейді. Яғни адам ағзасында ішінде сондай аурулар пайда болады. Кесіп тастайды нелерін. Құртты жеп қойғасың. Құрт жеп қойын. Сосын тамыз айында дейді, сенбілік кеште серуендеу керек дейді. Екі ұйықтың құрты жарылады. Сенбі күні бір ерекше бір не болады, сол күндері кешкілік серуендеу керек. Қыдыру керек былай, не болу керек та, жайып жүріп, адамның иық құрты жазылады дейді. Енді аққулар шығады дейді, осы самылға дейді. Қой аузынан шөп алмас сұңқарлар келсін. Аққулар шығады дейді? Иә, оны енді мына қазір көбісі осыны там тырысып жатыр ғой. Тамыз айында олар ояна бастайды. Не бір қасиетті аққулар бар.
мысалы солар қайттан тәрбиелеуге барады да, бірақ енді солар бұрынғы неге байланып қалған, біреулерде қорқақтық бар, біреуде мына соттап не құдалады ғой, ордалар жауып қорқақ солар енді қорқыныш, сосын енді қой аузынан шөп алмас сұңқарлар келеді дейді. Қалай? Қой аузынан шөп алмас момын сұңқарлар келеді дейді. Олар да көтеріліп енді халыққа көріне бастайды да. Енді де емдоннан жалғыз ішкі сарайын ақтара екі ел ауызға қақпағы болмақ дейді. Дәуітбек бақсы атадан қолдау түседі дейді. Самурайлар саны көбейеді дейді. Енді самурай деген самура біздің бұрынғы біздің нелеріміз ғой, енді мына жапондықтардың өзі 99 бізге пайыз ұқсаспыз деп жүрген сөзі самурайдың тегі біз қазақтан шығады. Самура бұрынғы алаш бабаның тарағандар, солардың сол тектердің саны көбейеді дейді. Яғни бұрынғы сол тектердің саны көбейеді, яғни оянады, жалғанады. Мына қазақта 10,000 ол деген самурай не, мына номадтық нәсілдер ғой, саны көбейеді деп отырмын. Егі дүркін емшілер жиыл бетерді дейді. Яғни емшілер де көтеріле бастайды, олар да өз іздене бастайды. Ластықтан қашқан пенделер көбейеді дейді. Яғни арамды жек көретін пенделер көбейеді. Мына жиіркеніс қазір әйелдеріміз қалай болса сонан енді жиіркеніштер пайда болады. Баршыл тоқалған пенделерге сынақ өтеді. Кім баршыл туса сол тамыз айында сынақ болады оларға. Баршылы. Иә, баршыл туғандарға. Алматы облысында дейді үлкен қойма өртенеді осы тамыз айында. Абай өртеніп жатыр ғой онсызда. Енді ол енді онан да үлкен өрт болады. Үлкен қойма өртенеді Алматы облысында осы тамыз айында. Талай жемқорлар әшкереленеді. Яғни жемқорларға сынақ түседі, осындай пара алатындар әшкереленеді. Яғни Алла тағала енді көрсететін болса кез келген қылмысын ашып береді да, ол оңай. Саған көрсете салады, мысалы бұрын білмей жүрген мынау мынандай екен, сондай осындай құдайдың қолында ғой. Арыстан баба пенделерін жер атына үкім түсіретеді дейді. Яғни арыстан баба Алла тағалдан сұрап енді пенделерін жер атына үкім түсіреді. Яғни зираттайтын пенделер көбейеді, яғни аянмен ескертеді. Мысалы саған аян келді ма, арыстан баба шақырды ма, сен міндетті түрде баруың керек. Барсаң жақсылыққа жетесің, бармасаң қыспаққа түсесің міне. Осында енді зиратқа үкім түседі тылсым түрінен дейді. Шетел деген шекпенделдері үркілер кез жетті дейді. Яғни шетел деп бәрін еліктеп біз 30 елге ұқсаймыз деген шекпенділер ғой. Соларға енді бір қорқыныш үкілдер. Еуропаға ұқсаймыз дейміз. Үркілер деген сөз мына бір үрейлер кіре бастайды сонан. Сол әдеттерінен бір өздері қашатын болады. Осындай бір сынақ түседі енді. Бәтшана дейді екі білек күмілесіп таға самайға тылсымнан да дем сала жетерді. Яғни бұл деген мына білезік тағатын тазалықты тақуалықты не қылатын әйелдер көбейді деген сөз да. Бұл тамақ тазарады дегенді. Телміргендер теңселеді. Телміргендер деген ол мынау телміргендер қолын жайып тек алладан дұға сұрайтындар да, ештеме амал жоқ, бірдеме болса болды, бана мешітке бардық осы намаз оқыған, осыларға теңселіс пайда болады. Яғни олардың тілектері қабылдамайды, болмайды да қанша сұрағанмен де. Яғни өздері әрекет жасамайды. Өздері әкем игілік жасамайды. Игілік қой енді мысалы құрбандық салу, зираттау, ата бабаның әруағын көтеру осыны ең қазақтың енді аманатты орындау ғой. Олар әрекет жасамайды, тек алладан біз алла тағалаға қалғандан тікелей сұраймыз дейді ғой, телміретін. Олар телмірушілер дейді. Оларға теңселіс пайда болады. Заман тербелісін теңселіс табаннан басталады дейді. Яғни мына табандан енді не қуаттар ене бастайды. Кім табан таза ұстайтын болса, мына аяқ киім таза ұстау, мәсі кию деген осылардың бәрі енді сол заманның тербелісіне жалғанады. Яғни ол шабыт пайда болады. Мәсі туралы деген бір жақсы бір тақырып ашып кету керек еді. Иә, оны енді тамыз айында ескерту береді. Әрбір шаңырақ шүкір шайын беріп өту керек дейді тамыз айында. Сонда бір анау шүкірлік шай беру керек та. Құдай шай дейді ғой, соны шүкірлік қылып шай беріп алған бергенің Алла тағала рахмет деп сондай бір тілек тілеп осы жеткен сонда дейді берекет кіреді, болмаса сынағы бар. Сонда әр неге қазақтың әр отбасы сондай құран оқыту, шай беру деген ғой, шүкірлік шай. Көршілер жоқ, олар мысалы қазір жағдайда былай да, көп жағдайда сен көршіні шақырып бәрі дәретсіз келеді, неғыл ол жерде оқылған құранның бәрі әруақ кіре алмайды, қабылмайды. Сондықтан біз не істеймін, мына құранның қадірін арттыру керек, халыққа түсіндіру керек та құранның құдіреті бар екенін. Соған мен біз не істеп жатырмыз ата жолында. Сендер айтамыз ондай болатын болса, сендер сол ана садақаларыңды, сол жұртқа неғылатын садақаларыңды мына ата жолының қорына аударыңдар. Сосын әруақтарың тізімін беріңдер. Біз мына таза жерден құран бағыштаймыз, сонан кейін қарасаң аянмен жауап келеді деп. Енді мына қатым құран қазір мысалы 21,000 қатым құранды неғып жатыр. Бір әйелдің аяқ сынып
азар көрді бір 3 ай жазылмайды, қайда болса да болмайды. Сонымен ақырында енді мен не істейін деп Құраннан сұрап өт, сен құрбандық шал деді. Ана күнәңнен ақтал деп. Сосын одан аға дейді, осындай мен қонда мына қорға аударсам қалай болады? Өзің біл дедім. Сонымен қорға аударды да мен қатым құшағын шығарып, бір жеттен кейін мен хабарым білем деп не болды десем айтады. Шүкір жақсы дейді, аяғым басып жүре бастан балдаққа деді. Көрдің бе? Осы не? Бұл мына ақталу, Құран әруақтарының басын көтеру, қазір оны тазалықты қажет етеді. Ал енді кім үйінде таза дәретпен не қылатын болса, әрине ол үйден бергенге не жетпейді ғой. Кім үйінде дәретпен намаз оқитын болса, дәретпен оқитын болса, онда адамдарда дәретпен келеді. Иә, түйіліктің адам дәретпен келетін болса, ондай ортада әрине өздері отырып, тамақ не қылып, жинап қойып, Құран бағыштап, оған керемет қой сол. Біз соған жеткізу керек. Ал енді анандайға сында қиын енді бір өзі ғана жүреді де, иә әйелі жалаң бас жүреді, әлі не болады, аруақтың басы көтеру керек, біз сондайға енді бұл еріксіз сонда көмек беріп жатырмыз жәрдем. Бірақ түбі бұдан бас тартамыз, кейін бұның бәрі болмайды ол. Өйткені бәрі өз орнымен жасалу керек. Сонан кейін енді байбақты биден дейді, биліктен қолдау салады дейді. Яғни байбақты билікте жүрген осы мен биліктің бәрібір жаман емес, жемқор емес қой. Оның ішінде осы сосын жол жиегіне дейді, құрбандық шалынмен тоқтар жол хикметтері бар дейді. Қазір мысалы кейбір жерлерде, кейбір көшелерде үнемі сол жерде адам өлімі болады, жол апаттары болады. Сондай жерге апарып құрбандық шалу керек та. Сол кезде ана жерде апаттар тоқтайтын деген. Осыны халыққа түсіндіру керек. Қай жерде апаттар көбейетін не атын болса, сондай жерлерге арнаулы бір нелерді қойып, киіз үй тігіп бар, не қылып беріп, құрбандық шалып, Құран оқылу керек та. Сол кезде ана аруақтар өзінің сынағын алып тастайды. Ол жиегіндегі сонымен дейді, жол жиегіндегі аруақтардың назына тиген пенделер бар. Кімде кім осындай жолда мына қи жерде қалай осы салай жүреді, қонқан зуылда өтіп кетеді, бейіттің басынан бет сипамайды, міне солар назына қалғандар өзінің ұрпақтары ғой. Енді сондай мысалы сондай аударып тастау, бір апатқа ұшырау сондай көбейеді. Сонда оны да халық ескерту керек.